Әлемде бұрынғы 3 ғасыр бұрынғыдан айтып отырмын, әлемде теңдесі жоқ ұлы халық болғанбыз. Қазір құрған халықпыз, келешегі жоқ, зиялы қауымы жоқ. Зиялы қауым дегеннің өзі опасыз ордаға сатылып кетіп отырған, жерін сатқан, жерін сатқан қазақ ұлт жаңағы ұлы мен қызын сатпай қалмайды. И міне, осының дәлелін, мінекей, өзіміз көріп отырмыз, уын ішіп отырмыз. Шетелге сату деген сөз — ертең қазақты қыратын экстремист дайындау деген сөз. Сіздер ол жақта қарын тоқтықты ойламаңдар. Мен жетімнің балаларының тағдырын осы отырғанның ішінде менен артық ешқайсысын біле алмайсыңдар, олардың психологиясын. Мен осы кеңес дәуірінде ақпарат бойынша жаңағы мына бір комитет бар ғой, жаңағы мынау есепке алып отыратын, соның статистика, статкомитет бойынша 25 мың, 12 мың деп берілген. Ал сол мен 60-жылдары 28 мың екендігін жарияладық газетке. Одан кейін мына 80, мына кешегі ұлт азаттық көтерілісінен кейін тағы көтеріп, бір түзде 75 мыңға жеткенін дәлелдедік, жаздық. А бірақ статкомитетте бұлардың бірі жоқ. Сондықтан жаңа 6 мың деп отырғаныңыздың өзі өтірік. Ол 10 есе, 100 есе көп, көп болуы мүмкін. Міне, осыған байланысты жақында ғана, осы бір жетінің ояқ бұяғында Қырғызстан үлкен революциялық бағыт жасап жатыр. Баланы сатқан адамның бүкіл шенеуніктердің бәрін түрмеге отырғызып жатыр. Соған жәрдемдескен, ақша алған, соны жаңағы шенеуніктер, билікте отырған депутаттар қазір сотталып жатыр, ұсталып жатыр. Мен кеше ғана сөйлесіп отырмын. Мінекей, демек, біз мына жаңағы айналып кетейін, гендерлік саясат, мына жетім елді, жетім елдіге миссионер де саясатын кіргізеді. Гендерлік саясат — это сионистік саясат. Бұл ұрпақты әкелмеу, бала туғызбаудың саясаты. Бұны мен 4-5 жыл болды жазып, парламентке жеткізіп, үш рет парламенттен гендерлік саясат қайырдық. Депутаттармен ішінде жүрдім, айлап жаттым ішінде, топ құрдым өзімнің. Гендерлік саясат сионистік саясат екенін дәлелдедім. Бұл ерлі зайыптың арасына сына қағып, билікке таластыру арқылы бала тудырмау. Ал бұның барлығының ар жағындағы саясаттың несі? Құрыған қазақты соғыссыз басып алу. Қазақ керек болып тұрған жоқ, қазақтың жері керек болып тұр, қазақтың байлығы керек болып тұр. Соны соғыссыз, үндемей басып алу керек болып тұр. Сол үшін жүріп жатқан мемлекеттік деңгейдегі саясат бұл. Міне, біз осыны, біз шындықтап осылай айтуымыз керек. Сондықтан мына Болатбекжан, айналайын, өмір жасың ұзақ болсын. Бір өзі соңғы кезде бұл өзі бір менің бір шаршағандығымнан деп те ойлауға болады, болмаса басқа да бір соңғы 7-8 жылдан бері мен қарады, бұл өзі бір қозғалмай қалды. Мен де басқа бір үлкен проблемаға кеттім. Мына жаңағы ұстаздыққа байланысты ана жерде жақсы әңгіме айтып жатыр. Мен міне өткен жылы 2008 январь айынан бастап «Сағақ үзбес мәңгүрт ұстаз кімге тиімді немесе жанкияр халықшыл ұстаз қашан қабылдайды?» деп, бүкіл халқымды, менің ұрпағымды аздырып отқан ұстаздар екендігін мен ашық жазып отырмын.